Еліміз бойынша 2014 жылдың алғашқы аптасында 4015 нәресте өмірге келген. Ал жаңа жылдың бірінші күнінде 1200 нәресте жарық дүниенің есігін ашты. Бұл ақпаратты республикалық денсаулық сақтау саласын дамыту орталығы таратып отыр. Әсіресе туу көрсеткіші жағынан алдыңғы қатарды бермейтін оңтүстік Қазақстан облысы тағы да көш бастап тұр. Онда 31 желтоқсан мен 1 қаңтар күндері 262 бала туған. Ал Алматы облысында 159, Қарағанды облысында 121, еліміздің бас қаласы Астанада 61, Алматы қаласында 52 нәресте дүние есігін ашқан. Ең төменгі көрсеткіш Ақмола облысында. Бұл облыста жаңа жыл күні 18 бала өмірге келген. Бір қызыға жаңа туған нәрестеге есім беруде ата-аналар көп ойланыпты. Ол балаларға Халық Назар, Ұлыс, Христофор, Бауыржан Момыш, Дінмұхамед Әли сынды есімдерді қойса, қыз балаға Ханым Қыз, Айға Жайып, Мекке Мәдина есімдерін лайық деп тапқан.